Ермзе 2026 жылға дейін ұлудамандардың санын екесе азайту көзделген. Жалпы қоғам дертмен күрес 4 бағыт бойынша жүзеге асады. Ұзын соны 42 шара. Құмар ойынның құрығына босай алмай жүргендерді мемлекет есебінен тегін емдеу мен медициналық әлеуметтік оңалту да жоспарда бар. Тілшіміз тарқатады. Құмар ойын құрбанына айналған азаматтар еліміздің барлық өңірінде кездесет. Жарқ жұрқ еткен жарнамадан көз сүрінетін ірі қаланы айтпағанда, ауылда отырып қарызға белшеден батқан ойыншылар көп. Ұлытау облысындағы Назгүл мен Айбардың бір кездері берекелі отбасы да ойынның кесірінен ойран болған. Тапқанын бәске тіккен әкеге екі баланың болашағы да тоқтан бола алмапты. Біз үйленгенде бәрі жақсы болатын, содан кейін алтындарым жоғала бастады. Кейін 2-3 жыл өткеннен кейін мәселелер одан сайын көбейіп кетті. Құмар ойын үшін алтын заттарым жоғалды, айлығын мүлде көрмейтін болдық. Бұл әрекеттің дұрыс емес екенін айтып, оны тоқтатуға тырыстым. Мешітке барайық, психолог, психиатр маманына жүгінуге ұсындым. Бірақ мойындамады, ешнәрсені мойындамай үнемі қоям деген уәдесін беретін, бірақ ол тек сөз жүзінде. Кейіннен түрлі өтірік айту, одан да басқа мәселелер көбейіп кетті, сондықтан ажырасамыз деген шешімге келдім. Арада сол балалар қалды, ең өкініштісі. Психологтар адам көп бәс тіккен сайын ақ қараны ажырата алмайтын күйге түседі дейді. Барлығы бақылауда, бұдан кез келген сәтте шығаламын деп ойлайды. Мұндайлар өзін ешқашан құмар ойынның құрбаным деп мойындамайтын көрінеді. Олардың дерттен айығу үшін жақын адамдарының қолдауы өте қажет дейді мамандар. Қарызға белшесінен батып, тығырықтан шығатын жол таппай ауыр күйзеліске түскен адамның іс-әрекетін болжау қиын. Мұндай күйде азаматтың заңсыз әрекетке баруы да ғажап емес дейді психологтар. Ол ойынға түскен адам жан жағымен, қоршаған ортасымен, әке шешесімен, ата-анасымен, туыс туғандармен байланысты үзіп, оқуға деген, жұмысқа деген, жалпы еңбекке деген құштарлықтары азайып, ортамен алмасуы өте қиын болады. Жалпы бізге құмар ойындарға тәуелді адамдар хабарласу, ер азаматтардың хабарласу болмаған, бірақ отбасы жағынан әйелінің, өзінің баласы және күйеуінің құмар ойынға құштарлығы туралы хабарлама беріп, ол жөнінде ұзақ мерзімді жұмыс жасалып, еңбекті нәтижесі берілді. Ашық деректерге сүйенсек, қазір елімізде 350 мыңға жуық лудаман бар. Мемлекет басшысы жуырда қол қойған ойын бизнесі туралы заң олардың санын 2026 жылға дейін кем дегенде екесе азайтуды көздейді. Мемлекет есебінен тегін емдеу мен медициналық әлеуметтік оңалту қаралған. Бұл мақсаттарға қазірдің өзінде бюджеттен 80 миллион теңгеден астам қаржы бөлінген. Сондай-ақ лудоманиямен күрес аясында 4 бағыт бойынша 42 іс-шара ұйымдастырылады. Алтынгүл Төлегенова, Наргиз Жанабекова, Жібек жолы телеарнасы, Ұлытау облысы.